Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Мен кеше түнде осы Кучинский юбилейный породасы бойынша бірнеше ақпараттар оқыдым интернет желісінен. Сол жерде маған бір қызық болғаны, енді біріңіз білсеңіздер, біріңіз білмейсіздер, мен де білмедім. Мынау Кучинскийдің өзі екі расцветкасы болады. Ситцевый и ситцевый окаймленный. Мынау алдымызда тұрған, мынау тұрған. Бұл ситцевый окаймленный. Так, ар жағында тұрған сары, ең шетте тұрған сары. Олар жаңағы ситцевый, сарғыш түрі. Енді қараңыздар. Бұның қоразы қызыл болады. Ана ситцевый мекен сары. Именно мынау тұрған ситцевый окаймленный деген түрі. Қараңыздар, осы жерде қызық басталады енді. Бұл жерде маған ерекше қызық болғаны, мысалы, мынау ситцевый мен қораздың өзінен ситцевый окаймленный шықпайды екен, ешқашан шықпайды екен. Ол тек қана осындай ситцевый окаймленный деген мекенменен жаңа қосылған қораз тек қана осы ситцевый окаймленный шығарады екен балапанынша мекен. Ситцевый мен әшейін ситцевый менен жай қораздан ситцевый окаймленный шықпайды екен, ешқашан шықпайды екен. Мына бұл гені мекеннен келеді екен. Мысалға мен осы нәрсені білмедім. Бір өзіме андай бір ерекше мағлұмат болып тұр. Міне. Мекеннен өтеді дегенше. Негізі көп породаларда, мысалы, қораздың генінде болады да. Жаңағыдай бір расцветкасы андасында бір түсетін. Бұда наоборот дегенде қораздан емес, мекенге байланысты түседі екен окрастары. Міне, сіздерге шағын осындай бір жаңалық. Білгендер, бұрыннан білеміз, енді біліп жатсың ба деп комментарий жазып қойыңыздар. Мен сияқты білмегендеріңіз, енді осында сіздерге бір жаңалық, өзіме де жаңалық болып тұр енді. Именно Кучинскийге өзім қатты қызығам. Өте мықты тауық бұл. Міне. Бұны жамандаған адамдарға айтарым, қанша жамандаса да бұның мың түрлі себебін тауып аламын, ақтап алдым да. Негізі өзіме қатты ұнайды. Осы кішкене сіздермен бөлісейін дегенім. Шаруашылықтарыңыз дами берсін ағайын. Тек қана сәттілік сіздерге.